Bir adam kateleşmeyi mümkün. Bırak tutas ol kateleşmeyi gerek. Azamatkan Әміртай, кәсіпкер, экономист, саясаткер. 1978 жылы Жамбыл облысында туған. Орынбек Жәутіков атындағы дарынды балаларға арналған физика-математика мектебінің түлегі. Алматы энергетика және байланыс институтымен Қазақ ұлттық аграрлық университетін тәмамдаған. Мәскеудегі Скалькова басқару мектебінде білім алған. Қазақстан сапкерлік компаниялар қауымдастығының президенті, инвесторлар альянсы бірлестігінің президенті қызметтерін атқарған. Бүгінде Байтақ болашақ экологиялық альянсының төрағасы. Адамзат қателігі. Рухани дамудың орнына экономикалық дамуды алдыға қойып отыр бүгін. Барлық елдер жаңағы экономикалық түрде барынша мысалы жақсы өмір сүру, яғни ең мықты машина айдау, ең мықты жаңағы той жасау, ең мықты жаңағы вино ішу, ең мықты тамақ жеу деген сияқты да. Бұның бәрі адамзаттың өміріндегі балансты құртып отыр. Енді біз айтсақ, мысалы бүгінгі күні қазір айтып отырмыз ғой, жасыл экономика деп отырмыз. Жасыл экономика ол былай айтқанда экологияны, еш экология зиян келтірмей адамның өмір сүру жағдайын жасау болып табылады. Ал ондай бізде өмір болды ғой. Біз көшпенді халық болған кезде бабаларымыз бір табиғатқа залал келтірген жоқ. Бір залал келтірген жоқ. Керек болса соншалықты бабаларымыз жерге, сол жердегі табиғатқа жанашып орын ауыстырып отырған жиі. Бір орынға еш уақытта көшіп келмеген. Өйткені ана жер демалу керек, ол шөп өсу керек, өсімдік өсу керек деп жаңағы сондай нағыз эко табиғат қорғау мейірімділік болған. Міне. Ал бүгінгі күні ондай мейірімділік жоқ бүгінгі күні. Мысалға байлар бай болсақ дейді. Одан да бай болсақ дейді. Кедейлер бай болсақ дейді. Сол жаңағы экономикалық жаңа көрсеткіштерге жетеміз деп бір-бірін жаңағы бір-бірін тұншықтырып әлем қазір оның үстіне Қазақстан біздің рухани азғындыққа жеттік. Бұл біздің нағыз кемшілігіміз. Бүгінгі күні бұл адамзатты күйрететін мәселе. Себебі біз әлі адамзат жауап берген жоқпыз. Бұл өмір қайдан пайда болды? Бұған ғылым әлі толық жауап берген жоқ, белгісіз. Осы өмірдегі адамзаттың пайда болуы, табиғаттың, жануарлардың, енді біз енді мұсылман ретінде біз білеміз бұны қайдан келгенін, бұның жауап болатын әрбір нәрсеге. Бұл мәселені адамзат бүгін ұмытып кетті. Жаңағы мысалы ядролық сынақтар әлемде жүріп жатыр. Қазір мысалы әр елдің ядролық жаңағы бомбасы бар да, мысалға олар бір-бірімен бәсекелесіп күнде өсіріп жатыр. Әлем өте қорқыныш жағдайда бүгінгі күні. Ертең не болады? Ертең үшінші дүниежүзілік соғыс болуы мүмкін бе? Экологиялық жағдайдың арты қалай болады? Роботизация келе жатыр қазір. Мынау егер сіз Терминатор деген киноны көрсеңіз, мысалы ол жерде нақты көрсетіп отыр. Ол робот, ол интеллекті адамнан да өсіп кетуі мүмкін. Ол ары қарай ол процесс қалай жүретінін ешкім болжай алмайды. Ол адамға қарсы жүруі мүмкін. Бүгінгі күні экологияның керек екендігін, табиғаттың керек екенін түсініп жатқан ең бірінші ол дамыған елдердің халқы. Бірақ лобби деген бар, лоббизм. Мұнай лоббизмі, автомобильдер лоббизмі, бизнес лоббизмдері олардың өзіне бой беріп отқан жоқ бүгінгі күні. Мысалға Германияда жасылдар партиясы билікке келді. Олар көп жұмыс атқарды. Еуропада экологияны қорғауға, табиғат қорғауға көп жұмыс істелініп жатыр. Егер сіз Еуропада болсаңыз, көресіз, Еуропа түгел орман тоғай қазір бүгінгі күні. Бір бос жер жоқ, ормандар. Мысалы Франкфуртқа барсаңыз, жан-жағын қараңызшы. Түгел орман. Орманның ішінде тұрған қала сияқты болып көрінеді. Міне, ол табиғатқа деген олардың жасаған қадамы. Міне. Одан басқа да
қазір климаттың өзгеруіне байланысты. Мынау көрдіңіз бе, адамның соншалықты сараңдығы, байлыққа деген құмарлығы қазір мынау өндірісті қатты дамытып жүрді. Ал өндірістен тараған парниктік газ бүгін мұзды мұхитты ерітіп жатыр. Мұзды мұхиттың уже бүгінгі күні көп бөлшектері, таулары еріп кетті қазір. Ол теңіздің суын көтеріп жатыр. Бұл климаттың өзгеруі деген үлкен, үлкен әлемде проблема бар. Бұл қазаққа да, станға да әсері бар. Біз таза судан айырыламыз, ішетін судан, ауыз суынан. Сондықтан бұл мәселені Европа елдері көтеріп, бұны алдыңғы орынға қойып отыр. Егер 2016 жылы Париждік келісімге қол қойды ғой, Қазақстан да қол қойды. Парниктік газды төмендету бойынша. Дамыған елдерде бұл мәселе бағыт бойынша жұмыс жасалынып жатыр. Бірақ әлі де әлсіз, әлі де әлсіз. Сондықтан менің ойымша бұл мәселені біз көтеруіміз керек. Бұл біздің айтады ғой, ақырғы ғасырымыз болып қалуы мүмкін. 21-ші. Бұл шындық, бұны ғалымдардың бәрі бұны дәлелмен айта алады. 21-ші ғасыр бұл адамзаттың соңғы ақырғы ғасыры болуы мүмкін. Адамзат әлемнен жойылуы мүмкін. Ұлттық қателікті айтатын болсақ, ол бірінші біздің тіліміз. Біз тәуелсіздік алғанымызға 30 жыл өтті, бірақ тіліміздің жағдайы өте бұлыңғыр. Керісінше басқа тілдер бізде Қазақстанда дамып жатыр. Тілдің ұлтымызды жігерлендіретін, жаңа патриоттық сезімді, ұлттық сананы дамытатын ең бір инструмент. Мысалға, қай адам қай тілде сөйлесе, сол тілдің дәстүрін, сол тілдің ұлтын жақсы көріп тұрады. Ол барлық елде, ол психологиялық, ол түсінік бар. Сондықтан біз өзіміздің халқымызды ана тілімізде сөйлете алмадық. Мемлекетіміз 30 жыл бойы тілді дамытамыз деп айтып келді. Бірақ нақты іс, тиянақты іс көрінген жоқ. Пайдалы жобалар енгіземіз деп бағдарламалар жасылды, бірақ іске аспады. Бұл біздің мемлекеттің қателігі. Үш тілділік жасаймыз деген жаңағы әлемдік жаңағы дамуға қосыламыз деген бағытта жасалған саясаты болды ғой. Сол біздің жаңағы білім беру жүйесінің, білім беру министрлігін. Сол да бір үлкен қателік болды әлемдік. Өйткені біз өз ана тілімізді білмей, ана тілімізді, өзімізді, ұлтымызды жақсы көрмей, біз еш уақытта басқаны, былай айтқанда, қанағаттандыра алмаймыз басқа тілді. Бірінші, сауатты деген сөз не? Сауатты деген сөз. Бір тілде жақсы сөйлеп, сол тілді жақсы меңгерген адам сауатты адам болып саналады. Бүгінгі күні біздің білім беру жүйесінде қазақ тілді кітаптар, білім өте жеткіліксіз, дәрежесі нашар. Ол да үлкен білім беру жүйесінің қателігі, жаңа айтып отқан үшінші қателік. Сондықтан көп мысалы әке-шеше баласын болашағына жаңағы уайымдап, ол жаңа жақсы білім алсын деп ағылшын тіліне береді, орыс тіліне береді. Сөйтіп жаңағы біздің тіліміздің беделі төмендеп тұр бүгінгі күні. Бұл да біздің үлкен қателігіміз. Тіл мәселесі шешілмей, ұлттық біздің сана, ұлттық біздің жаңағы дамуымыз үлкен кезеңге көше алмайды. Қойшы көп болса, қой арам өледі дейді ғой. Сол сияқты бүгін жаңағы үш тілділік пен екі әріпті мемлекет болып отырмыз, енді ұят жағдай. Нақты саясат керек. Бір іске көшіп, бір ғылымды дамытуымыз керек, бір бағытты алуымыз керек. Бір бағытта фокус болмайтын болса, біз еш уақытта өзімізді өзіміз жинай алмаймыз еш уақытта. Оны біз түсінуіміз керек, оны білуіміз керек. Сонымен қатар біздің бүгінгі күні зиялы қауым дейміз ғой. Зиялы қауым азғындыққа беріліп кетті. Бәрі жаңа айтып отырмыз, экономикалық жағдай түзейміз, жағдайымыз жасаймыз деп өз бала шағасын бір белгілі бір жағдайға қойып, жұмысқа қойып, айтқанда тілдік саясат, тілдік лоббизмді жоғалтып алды. Біз оны көріп отырмыз, нақты көріп отырмыз. Ұят жағдай. Бізде бірде бір жоғарғы білім оқу орны жоқ.
қазақ тілінде дұрыс білім бере алатын, дұрыс мамандық таңдай алатын. Қазақстанда жоқ ешқандай. Мысалы, КазГУ дейміз ғой, Қазақ мемлекеттік университеті, мен жиі студенттерге кездесем, дәрежесі өте төмен. Дәрежесі өте төмен. Негізі қарапайым нәрселерді білмейді, құндылық деген нәрсені білмейді. Өзін өзі тану танымайды, өзін білмейді кім. Бәрі сұрайсың, не үшін түсін, осыған әлім жетті, оқып отырмыз дейді. Ол қандай ертең болашақ адам болады? Одан кейін белгілі бір сұрақтар қойған кезде бәрібір де мынау тіл арқылы адамның ойлау қабілеті күшейу керек қой. Ал ойлау қабілетін күшейту үшін көп сол тілде жазылған кітаптар болу керек, түсініктемелер болу керек. Әр түрлі бағытта адам өзін өзі тану, жаңағы бір-бірімен араласу, келісу, әр түрлі бағытта. Мысалы да, ондай бізде қазақ тілінде кітаптар жоқ қой. Сондықтан қазір кейбір қазақ тілді азаматтар бар, жастар бар, олар орыс тілін білмейді. Ал енді оларға қалай кітап, қандай кітаптар беріледі, қалай оларды біз тартып аламыз, оларды көтереміз. Сондықтан үш тілділік деген бос әуре бағыт. Егер адамға орыс тілі керек болса, орыс тілін оқып алады. Қазақ, ағылшын тілі керек болса, оқып алады. Өз ана тілін білу керек бірінші орында. Мен өзім мектепте ана тілімді оқыдым, институтта ана тілді оқыдым, бірақ кейін ағылшын тілі керек болғаннан кейін шетелге барып ағылшын тілін оқып алдым. Мысалы да, сондықтан адам ол өзіне керек болса қалады. Бірақ мемлекет, ол мемлекет ана тілін игертуге мүмкіндік жасау керек халқына. Сол кезде біз мемлекет болып қалыптасамыз, бір тұтас. Біздің қателік. Енді бүгінгі күні біз мынау саяси қоғамдық аренада жүрміз ғой қазір мына. Біздің экологиялық қозғалысымыз экологиялық партияға айланып жатыр. Халықпен көп жұмыс істеп жатырмыз. Билікпен көп жұмыс істеп жатырмыз. Осы жұмыстарымызға қарап бүгінгі күні мынау президент қасынан құрылған ұлттық қоғамдық сенім кеңесіне мүше болдық. Ол жерде мемлекеттің барлық жаңа министрі, әкімдерімен тікелей жұмыс жасап жатырмыз. Қоғамның, халықтың назын, уәжін жеткізіп жатырмыз. Енді бүгінгі де біздің орта сол орта болып тұр. Мына қоғамдағы жанашыр қауымдастық азаматтар бар ғой, солардың арасында жүрміз. Сол қауымдастықты қарап мен бір қателікті байқап отырмын. Бірлік жоқ. Кейбір азаматтар жаңағы рулық аурумен ауырады. Кейбір азаматтар жаңағы ұлтшыл болып өзін көрсету үшін ұлтшылдық аурулармен ауырады. Айтады, сықырғаны жер шарады, айдағаны бес ешкі дейді ғой. Көріп отырмыз ғой істеген істерінен. Бір азаматтар жаңағы жұлдыз болуға ұмтылады. Қарап отырсаң, бір-бірін көргісі келмейді. Бір-бірін танығысы келмейді. Ұлттық қоғамдық кеңес сондай азаматтарды бір стол басына қосты. Расымен де олар бір-бірімен еш уақытта сыйыспайтын адамдар. Бірақ сол столда қазір процесс басталды бір-бірімен қауымдастық. Қасым Жомарт Кемелұлы президенттің жасаған бұл көрегендігі расымен де. Пікір алуандығы керек, бірақ мүдде деген болады. Даңдай сынғанды қою керек мүдде үшін. Мүдденің алдында, ұлттық мүдде үшін алдында біз бәріміз кішіміз. Біз сол ұлттық мүддеінің былай айтқан кезде іске асырушыларымыз, қызметкерлеріміз. Сондықтан соны осы құндылықты бәрі түсіну керек. Сүгінген кезде оларда бірлік болады, мүддеге келген кезде. Менің қателігім. Бала кезден мен математикаға жақсы болдым. Математика, физика, осы бір сол мамандықты жақсы көрдім. Соның арқасында республикалық физмат мектебі Жаутіков атында Алматыға оқуға түстім. Ол жерде де математиканы өте жақсы оқып, олимпиадан жеңімпазы болдық. Сол математика деп жаңағы бұл айтқан кезде менің ойым рационалды ой болып кетті. Ол кезде мен есімде, бала кезде мен барлық нәрсені есеппен қарайтын. Есеп мысалға. Бизнеспен айналыссам, миллионер болуым керек. Деп жаңағы сондай өзім нелер қоятын. Сол университет кезінде, сол кезде
Мен жаңағы әдебиетке көңіл бөлген жоқпын. Енді әрине, белгілі бір әдеби кітаптарды оқыдым. Мысалы, Абай жолы, Кенен Сарыханның өмірі, тағы басқа сондай бір әдеби кітаптарды оқыдым. Енді аттары есімде жоқ, бірақ кітаптарды көп оқуға көңіл бөлім керек еді мен сол кезде. Рухани байлығы мен жаңағы рационалдық байлығым екеуі бірігетін болған кезде, сол кезден бастап мен өз өмірлік бағытымды, стратегиямды басқаша дамытушы едім. Менің өзім өмірімде кемшілігім сол болды, сондықтан өз балаларыма оны сол кемшілікті түзетуге тырысып жатырмын.